саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы роботтардың және робототехникалық жүйелердің құрастырушы модульдері жоспар бірінші адам машиналық интерфейс екінші басқару кешендері үшінші басқару кешенінің құрылымы адам машиналық интерфейсіне тоқталып адам машиналық интерфейс немесе қолданушы интерфейсі деп отырғанымыз басқару жүйесінің маңызды элементі болып табылады және ол оператор немесе қолданушының және робототехникалық жүйелер арасында ақпаратты алмасуды қамтамасыз етуге арналған робототехникалық жүйе өндірушісінің мақсаты берілген интерфейс үшін қандай жабдық қолданылатындығын шешу сонымен қатар өндіруші программалық қамсыздандыруды дайындайды яғни интерфейс көмегімен оператор мен робототехникалық жүйе арасында ақпаратты алмастыру үшін команда жиынтығын анықтайды робототехникалық жүйе қолданушылары өндіруші және операторлар бар өндіруші ө, осы робототехникалық жүйелерді өндіру барысында ол қолданушымен жүйе арасында қандай байланыс болатындығын алдын ала ескеріп осы адам машиналық интерфейске назар аударуы тиіс ал оператор ол робототехникалық жүйені басқарушы робототехникалық жүйені дұрыс басқару үшін оператор неден бастау керектігін неге ұмтылу керектігін және нені күту керектігін білу қажет сонымен қатар орнатылған жағдайларды тез шешу керек яғни қандай да бір жағдайлар орын тез шешім қабылдау керек бұл жүйеде оператор робототехникалық жүйе көмегімен іске асыратын нақты мақсаттары мен есептері бар қолданушы ретінде болады бұл жағдайда басқару жүйесі және барлық робототехникалық жүйеге қойылған мақсатты жүзеге асырушы құрал болып табылады мақсаттың табысты шешімі көбінесе адам машиналық интерфейстің мүлтіксіздігіне байланысты сондықтан робототехникалық жүйелерді басқару бойынша оператор функцияларын жобалау кезінде интерфейс өндірушінің көз алдында болуы қажет яғни yani, робототехникалық жүйелердің қызметі көп жағдайда осы интерфейске байланысты болады интерфейсті жобалаудың ә, негізгі үш принципі бар ол бірінші қарапайымдылық екінші көрнекілік және үшінші тізбектілік қарапайымдылық деп отырғанымыз ол оператордың шешім қабылдауын қиындататын маңызды деректермен бірге көптеген қосымша деректердің шықпауын білдіреді көрнекілік дегеніміз қолданушының болып жатқан үрдісте тікелей байланыста қатынаста болуы кейбір жүйелерде көрнекілік графикалық метафор пиктограмма көмегімен жетеді кескін ассоциацияны туғызады олар қолданушыға көмектеседі жаңылдырмайды мысалы пиктограммада ортаның өзгеру температурасының шкаласын көрсетеді және осы пиктограммада жіберілген шектер белгіленеді бұл жағдайда оператор нақты өзгерулердің берілген шектеулерде екен, немесе ауытқулардың бар екендігін көріп отырады тізбектілік деп отырғанымыз ақпарат функциясы бойынша ұқсастықты көрсету үшін бір типті белгіленуді қолдану мысалы эфон пернесі егер команданы босату үшін қолданылатын болса онда ол пернені құрылғы драйверін жүктеуге пайдалану болмайды яғни белгілі бір пернелер арнайы ә, командаларды орында үшін бөлініп қолданылады қолданушы интерфейсінде табиғи тілді қолдану көбінесе адам мен машина арасында ақпарат алмасуға мүмкіндік туғызады қолданушы интерфейсінің құрылғысы ретінде монитор пернетақта басқару панельдері тышқан трекбол, джойстиктер қашықтан басқару құрылғылары және басқаларды қарастыруымызға болады жалпы жетілген интерфейсі бар робототехникалық жүйенің мысалы ретінде банкоматты келтіруге болады күнделікті барлық адамдар қолданып жүрген банкоматтың интерфейсі көпшілік дайындығы жоқ қолданушыларға есептеліп жасалған күрделі робототехникалық жүйе болып саналғанымен ол банкоматты қолдану өте оңай болып келеді яғни сонда бұл жерде робототехникалық жүйені өндіруші мысалы банкоматты өндіруші оның қолданушылары қандай болады олар бұл жүйені қалай қолданады деген мәселені алдын ала ескереді яғни ешқандай дайындығы жоқ қолданушы бұл жүйені қолданған кезде оның адам машиналық интерфейсі оңай ә, түсінікті және қарапайым болуы тиіс басқару кешені басқару компьютері үшін басқару комплексінің негізгі модулі микропроцессор немесе орталық процессор болып табылады қазіргі уақытта кез келген мехатрондық техникада тұрмыс техникасынан бастап пилоты жоқ ұшаққа дейін осылардың барлығында микропроцессор болады яғни ол қандай робототехникалық жүйе болса да мысалы қарапайым техника болуы мүмкін үйде қолданатын немесе ұшақ сияқты өте күрделі техника болуы мүмкін бірақ осылардың барлығында да микропроцессор қолданылады микропроцессор ол жұмысты реттейді қозғалысты басқарады және осы техникадағы барлық үрдісті бақылап отырады микропроцессор деп бір немесе бірнеше үлкен интегралды схемада немесе өте үлкен интегралды схемаларда орналасқан программалық басқарылатын құрылғы ол ақпаратты өңдеу және оны басқару үрдісін жүзеге асырады микрокомпьютердің құрамына кіретін бірігіп қолданыла алатын үлкен интегралды схема және өте үлкен интегралды схема жиынтығын микропроцессорлық кешен деп атаймыз қабылданған терминология бойынша егер ақпаратты өлшеу үшін робототехникалық жүйе қолданылса ол кез келген есептеуде ақпаратты өлшеуде және басқару жүйесінде микропроцессорлық жүйе деп түсініледімың да тоғыз жүз алпыс атақты ғалым гордон мур ашқан заң бойынша процессор өнімділігі әр жарты жылда өзіндік құнын сақтап қалып екі еселеніп отырады яғни сіздер мур заңы дегенді естіген шығарсыздар осы уақытқа дейін ақпараттық технологияда бұл кісінің аты көп аталады мур заңы яғни ол кісі айтып кеткен әр жарты жыл сайын микропроцессор өнімділігі екі еселенеді яғни микропроцессор өнімділігі екі еселенеді деген сөз ақпараттық технологияда екі еселеніп дамып отырады дегенді білдіреді әр жарты жылда мұндағы өнімділік деп отырғанымыз процессордың тактілік жиілігімен анықталатын ақпаратты өңдеу жылдамдығын айтамыз сонда бізде мына кез келген ақпараттық технология робототехника болсын басқа да жүйелер болсын техникалық жүйелердің дамуының дамуы бұл микропроцессордың өнімділігіне байланысты ал микропроцессордың өнімділігі әр жарты жылда екі еселеніп отырса онда сіздер өздеріңіз елестетулеріңізге болады уже бес он жылдан кейін бізде технологияның қалай дамитындығын басқару кешенінің құрылымы басқару жүйесінің басқару кешені аппараттық жүйенің жұмыс істеу қағидалары мен әртүрлі аппараттық жүйе арасында өзара байланысты түсіну үшін қарапайым архитектуралы басқару кешенінің гипотетикалық үлгісі таңдалды бұл құрылғыны және басқару кешенінің гипотетикалық үлгісінің жұмыс қағидаларын үйреніп алған адамға болашақта қазіргі заманғы нақты басқару кешенін түсіну оңай болады яғни алдымен біз қарапайым гипотетикалық үлгідегі басқару кешенінің құрылымын түсініп алуымыз қажет ал одан кейін кез келген үлкен жүйелердің құрылымын түсіну бізге оңай болады мұндағы қарастырылып отырған басқарушы гипотетикалық үлгісі микропроцессорлық кешен болып табылады микропроцессорлық кешен процессордан оперативті жадыдан енгізу шығару порттарынан жадыға тікелей қатынауды басқаратын құрылғыдан үзу жүйесінен және контроллерден тұрады келесі сызбада осы микропроцессорлық кешеннің құрылғылары бөліктері сызба түрінде келтірілген әртүрлі басқару кешенінің модульдері магистральды шиналар арқылы біріктіріледі осы жаңағы микропроцессорлық кешеннің құрылымын айтып өткен болсақ осы құрылғының әрбір бөлігі бір бірімен арнайы шина арқылы байланысады шина деп байланыстырушы кабельдер жиынтығын айтамыз қарастырылып отырған басқару кешені адрес шинасы деректер шинасы және басқару шинасы деп аталатын үш шиналық құрылымды болып табылады басқарушы кешеннің әр компонентінде оперативті жады ұяшығында енгізу шығару порттарының өзіндік адресі болады адрестік шинаның көмегімен нақты құрылғыға адрес беріледі бұл жағдайда процессор адрестік шинада орналасқан адрестегі құрылғыға қосылып деректер шинасы арқылы осы құрылғымен деректер алмасады ал басқару шинасының көмегімен процессорға нұсқаулар енгізіледі мысалы ақпаратты жазу немесе оқу деректерді қабылдауға дайындығы немесе қайта жіберуге контроллерді басқару және тағы басқа бүгінгі сабақта біз жалпы адам машиналық интерфейспен басқару кешені туралы айттық алдағы дәрістерімізде осы басқару кешенінің құрылымындағы жеке элементтер туралы толығырақ тоқталатын боламыз дәрісіміз аяқталды назарларыңызға рахмет